әрбір күн сізге мол мүмкіндік сыйлайды. Десек те, оны әргім әрғилы пайдаланады. Біздің тілек әрбір күніңіз мәнді де сәнді, ең бастысы жағымды жаналыққа толы болсын. Эфирде қайырлы таң, армысыздар қымбатты көрермендер. Қайырлы таң, қазақ елі. Ендеше біз эфирімізді бастаймыз. Эфир тізгінде менің әріптесім Есбол Төлеміш және мен Ақпаян Мұратқызы. Бүгін шілде айының 20-шы жұлдызы, күн берекелі бейсенбі. Қымбатты біздің тұрақты көрермендеріміз, егер сіз деніңіздің сау әрі сымбатты болған қаласаңыз, таңғы жаттығу айдарын жіберіп алмаңыздар. Таңдарыңызды бізбен бірге бастасаңыздар, күндеріңіз сәтті болмақ. Бүгін 20-шы шілде халықаралық шахмат күні. Бұл атаулы күн халықаралық шахмат федерациясының құрылуына орай 1966 жылдан бері атап өтіліп келеді. Яқ паям, бұл күні шахматшылар жиналып, түрлі мерекелер өткізеді. Бір-бірімен бақ сынасып, нағыз ойын болады. Жеңімпаздары анықталып, марапатталады. Яғни бұл күн шахматшылар үшін бір-бірімен танысатын, біріне-бірі білмегенін үйрететін нағыз мереке. Я, сондықтан, құрметті көрермендер, жақын шахматшыларыңызды құттықтауды ұмытпаңыздар. Шахмат әлемдегі кең таралған ойын. Кезінде құмар ойынға балаған шахматты ғалымдар бертін келе, адам миының қалыпты жұмыс істеуіне пайдасы көбе екендігін дәлелдеді. Танымал саясаткерлер, математиктер шахмат ойнап табысқа жете білген. Бұл ойынның отаны Үндістан. Ал 1966 жылдан бастап 20-шы шілде халықаралық шахмат күні ретінде тойланады. Біздің елде де аталмыш спорт түрі көпшіліктің сүйікті ойынына айналған. Әлемдік додаларда топ жарған майталмандарымыз да жетерлік. Сондай-ақ соңғы кезде шахмат ойынына балалардың да қызығушылығы арта түскен. Мен шахмат ойнауды жақсы көремін. Мен 5 жастан бастап шахматқа қатысамын. Менің ұстазым Әділбек ағай. Мені шахматқа мамам алып келіп жүреді. Шахматшылар күнімен құттықтаймын. Шахматқа мен осы 7-ші сыныпта сол бір жыл болды қатысқаныма. Шахмат ойыны өте қатты ұнайды. Тренер Әділбек Ибрагимович, өзім қатыса бастадым. Басқа спорт түрлері көп қызықтырмайды, шахмат көп қызықтырады, өткені оның ішінде өте қызықты нәрсесі көп. Бүгінгі шахматшылар мерекесімен құттықтағым келеді. Еліміздің жарқын болашағы білімді ұрпақтың қолында. Сондықтан мектеп бағдарламаларында, жеке курстарда шахматты үйретуге басты назар аударылуда. Бүгінгі жиын соның бір айғағы. Әр қалада спорттың осы түрін ұнататындарға арналған шахмат клубы бар. Халықаралық шахмат күнінде бұл клубтарда сайыстар, ойын-сауық шаралары өтеді. Гүл өсіретін әйел Ақпаян, сұлулыққа әуес болатыны, көңілге көтеріңкі жүретін жайдары мінезді болып келетіні бар.
Сонымен қатар, үй өсімдіктерінің үйге жылылық сыйлайтын қасиеті де жоқ емес. Жалпы гүл өсіріп үйрену қажет. Соның ішінде бүгін айтпағымыз орхидея гүлі. Дұрыс айтасың, орхидея – нәзіктік, даналық және ақсүйектік символы. Бүлме орхидеясы – махаббаттың, әдеміліктің, отбасылық жайлылықтың белгісі. Егер сізге жақыныңыз орхидея сыйласа, оған күтім жасау жолдарын біле жүріңіздер. Ерте замандағы адамдар қырда жайқалған гүлдерге назар аударған. Оларға ерекшеліктеріне қарай түрлі ат қойған. Қайсыбірін емдік шөп ретінде де пайдаланған. Рас, қандай гүл болмасын, адамға жақсы жадыраңқы. Көңілкей сыйлары белгілі. Соның бірі өте әдемі гүл – орхидея. Бұл гүлді қатты сүйетін, адамның жүрегін ерекше жаулап алған жандарға ғана сыйлауға болады. Орхидея байлықтың, ұлылықтың, табандылықтың белгісі ретінде саналады. Қытайлар бұл гүлді аманшылықтың, жемісті өмірдің мәні деп қараған. Сондай-ақ адамды жат аурулардан сақтайтын қасиеті бар деп есептелген. Содан болар Қытай ыдыс аяқтары көбіне осы гүлмен безендірілген. Орхидея өте қатты күн көзін және тым қараңғылықты сүймейді. Гүлдің ерекше қасиетін сатушыдан анықтап сұрап алған жөн. Үйде өсіруге болатын өсімдіктер үшін ең маңыздысы жарық, жылу, топырақ және су. Суды гүлге әр гүлдің ерекшеліктеріне қарай тиісті мөлшермен құйып, әрі жапырақтарын сумен бүркіп отыру қажет. Топырақтың дер кезінде құнарлығын арттырып, тыңайтқыштарды қалай пайдалану керектігін білген дұрыс. Жарық және жылу тұрақты болу қажет. Жаңа туған шақалақтардың ширап, тез жетілуіне кәдімгі табиғи жүннен тоқылған киімдердің көмегі зор. Бұл ғылыми түрде дәлелденген халықтық тәсіл. Осыны ескерген 28 ілмек атты еріктілер тобы күні-түні тынбай еңбек етуде. Айта кету керек, оларды ешкім қаржыландырмайды. Тіпті басқасын айтпағанда тоқыма бұйымдарына дейін өздері сатып алады. Толығырақ тілші бейне материалында. Жүннен тоқылған мына заттар адамға жылулық сыйлап қана қоймай, өмір де сыйлайды. Мұндай өлшемдегі шұлық, қалпақ, қолғап және көрпешелерді қаланың бірде-бір дүкенінен кездестіре алмайсыздар. Оларды бір топ белсенділер салмағы 2 келіден төмен нәрестелерге арнап тоқиды. 28 ілмек клубының мүшелері балаларға тегін киім тігіп, перинаталдық бөлімшелерге тапсырады. 28 ілмек клубы Қазақстан бойынша 4 жылдан астам уақыттан бері өзінің қызметін атқарып келеді. Ал Орал қаласында 2016 жылғы тамыз айынан бастап алғашқы кездесу ұйымдастырылған болатын. Одан кейін 42 айында жаңа құрбан айтпен байланысты кездескен болатынбыз. Біздің қатарымызда енді тұрақты осын шамалы адам бар деп нақты санмен айтуға болмайды, себебі біздің клубымызда әрдайым осылай апта сайын күніне екі рет кездесетін кездесуімізде 10-нан астам қыз-келіншектер бар, апаларымыз, әжелеріміз келіп тұрады. Одан қалды аудандар, облысымыздың аудандарында өзімізден жіп алып, немесе өз қаражатына жіп алып, немесе жаңағы спонсорлық жіптерден келіп алып, бер жіберіп деген сияқты тоқып бер жіберіп атқан комплектілер болады. Соның барлығын қосқанда бір 20 шақтының 25-30 шақты адамдарымыз бар. Жалпы осы тұрақты негізде тоқып, беріп жіберіп, атсалысып, өзінің көмек күшін беріп жатырған қыз-келіншектердің. Клубымыздың мақсаты жаңағы 2008 жылдан бастап ЮНИСЕФ-тің қабылдаған жарғысына байланысты Қазақстан Республикасында 500 граммдық болып туған баланы нәрестені азамат, республикамыздың азаматы ретінде есептейді. Соған байланысты осы перинаталдық қызметтің бүгінгі таңда тоқыма жіптер, жаңағы жүннен тоқылған комплектілерді шала туған нәрестені бағып күту мақсатында пайдаланылуы зор іске асылып жатыр. Сол мақсатта біздер өзіміздің күш көмегімізді беру болып табылады. Шұлықтар бас бармақтың көлеміндей және 28 ілмектен тұруы керек. Кез келген адам клуб мүшесі атана алады. Шала туылған балаларға көмектескісі келетіндерді клуб мүшелері қуана қарсы алады. Клубқа келуші белсенділер саны күн санап артып келеді. Қазіргі таңда еліміз бойынша осындай 11 орын халыққа қызмет көрсетуде. 28 ілмек клубының ашылғанына көп болмаса да, осы аралықта мыңға жуық киім тоқылып, шала туылған балаларға үлестірілген. Бағдарламамызды мемлекетке тірек, елге қорған болар жандар жайындағы бейне үзікпен толықтыра отырайық. Ол шекара қызметі. Елдің шеті желдің өтінде жүріп мемлекеттің шекарасын қорғау сол шекарашы азаматтарға жүктелген. Қиында жауапты қызметке биыл 25 жыл толмақ.
Я осыған орай қаламыздағы филармония залында үлкен концерттік бағдарлама өтті. Алматыдан арнайы келген ұлттық қауіпсіздік шекара қызметі концертте өз өнерлерін паш етті. Қазақстан көзіне қорғаушын ақтанды, эшелонның көшіне офицерлер аттанды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің құрылғанына биыл 25 жыл. Осы датаға орай Алматы қаласында мамыр айында эстафета бастау алған. Мерейтойлық нышан 3 айда 15 шақырымды айналып өтіп Астана қаласына жеткізіледі. Қазір мерейтой нышаны жолда. Бүгін эстафета Орал шаһарына берілді. Бізге дейін шекара бойында орналасқан застава шекара жасақтарына түгел соғып, 6000 шақырымнан артық жолды артқа тастаған. Қазақстан мемлекеттік шекарасының ұзындығы бойынша әлемде 9-шы орында. Сондықтан отандық шекаражылардың көтеріп жүрген жүгі ауыр. Мерейтой нышаны 3 ай ішінде 15 шақырым шекараны айналып шығады. Эстафета 18 тамыз шекаражылар күнінде Астана қаласына жеткізіледі. Мерейтой символы шекара бағанының шағын көшірмесі. Ол президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қолына табысталады. Біз міне бүгін Орал қаласы Батыс Қазақстанда концерт беріп атырмыз. Бұл концертіміздің негізгі мақсаты біз бүкіл Батыс Қазақстандағы барлық облыстарға Қазақстанымыздың ұлттық қауіпсіздігінің 25 жылдығы, Қазақстан ұлттық қауіпсіздігі шекара қызметінің 25 жылдығына арналған үлкен мерекелік тойымызға арналған концертіміз. Осы концертіміздің бағдарламасының толығын айтып шығатын болсақ, бүкіл ұлттық әндер мен күйлер және патриоттық әндер, осы шығармадағы барлық бағдарламалардың, бағдарламалардың барлығы осы біздің мерекемізге негізгі мақсатымыз ұлтымыздың даңқын, халқымыздың рухын көтеруге арналған. Осы Батыс Қазақстанға келер алдындағы біздің іскі сапарымыз Астана қаласында болды. Ол кезінде біз өзіміздің Қазақстанымыздың президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың алдында үлкен концерт өткіздік. Ол концертіміз өте жоғарғы нәтижеде өтті. Барлық халыққа, барлық ұлттық қауіпсіздіктегі қызметкерлерге, әскерлерге барлығына ұнады. Және олардың көңілдерінен шықтық деп ойлаймыз. Ендігі ары қарата сапарымызды жалғастыратынғы ертеңгі облыстарымыз Атырау қаласы, Ақтау қаласы, бұған дейін біз Ақтөбе қаласында бердік. Барлық жерде біз концерттік бағдарламамызды өзгертіп отырамыз. Әншілеріміз, күйшілеріміз, бишілеріміз және де жеке орындаушыларымыз барлығы өзгертіп, халықтың көңілдерінен шығуға тырысады. Атақты жазушы Константин Паустовский жер бетінде жалықтырар орын бар. Олар адам баласына қуаныш, көңіліне шабыт сыйлай алмайды дегенге өз басым сенбейм деген екен. Әрине, көңілге медеу болатындай, шабыт сыйлайтындай орындар тек далада ғана емес, қаладан да табуға болады. Оған мысал шаһарымыздың ортасында маржан суын төккен су бұрқақтар. Дұрыс айтасын Ақпаян, су бұрқақтар тек сәндік орын ғана емес, сонымен қатар қаланың мәдениетінің ажырамас бір бөлігі. Мысалы, Брюссельдің қақ ортасында сарып тұрған бала, немесе грек елдеріндегі мүсіндерден атқылаған маржан сулар, бұл сол жердегі тұрғылықты жердің мәдениетімен шендесіп тұрғандығын көрсетеді. Осыдан кейін қала мәдениетінің ажырамас бір бөлігі ретінде санамай көріңіз. Фонтан Италияның фонтана сөзінен аударғанда бұлақ қайнар деген мағынаны білдіреді. Суды түрлі мақсатта пайдаланатын адамдар онымен су бұрқақтарын жасап, алаңдарды, саябақтарды көріктіре бастады. Жыл сайын 25 мамыр күні су бұрқақтар күні деп белгіленеді. Қала көркін айшықтай түсетін су бұрқақтарын іске қосылуы жергілікті тұрғындар үшін үлкен мереке іспетті. Ыстықтан жылыстап салқын леп іздеген жандар су бұрқақ маңына көптеп жиналып, шат-шадыман күйге бөленеді. Жаз жақындаған сайын қала тұрғындары су бұрқақтарын іске қосылуын асыға күтеді. Бүгінде шаһарымызда 10-нан аса су бұрқақ кешені бар. Су бұрқақтар тек сәндік орын емес, ол қала мәдениетінің ажырамас бір бөлігі. Су бұрқақтар мейрамын атап өту әсіресе Алматы қаласында кеңінен етек алған. Осы бір мерекенің соңғы қоңырау мейрамымен қатар келуін білім ордасы қанаттандырған түлектердің маржан суын атқылаған су бұрқақтың мөлдір тамшысындай кіршіксіз тазалығына телуге болады. Су бұрқақ адамға қолайлы жағдай туғызады. Оның жанына келген адам кәдімгідей сергіп қалатыны бір бөлек, атқылай ағып, моншақтай шашылған сол су тамшыларында кірлеген көңілді басатын қасиет бар. Жаз мезгілі Қазақтың той-томалағының көбейетін шағы.
тойларыңыз жақсы деңгейде сапалы өтсін десеңіздер, Жұлдыз Шоу әнби ансамбліне хабарласыңыздар. Жұлдыз Шоу әрдайым тек сіздер үшін ғана қызмет етеді. Тойларыңыз тойға ласын. Алдарыңызда бүгінгі тойда кіргізетін Жұлдыз Шоу әнби ансамблі. Бір қошемет білдіріп қойыңыздар. Қыздары қандай қазақтың Көрмесе сағындырған Көркімен табындырған Аққудай арулардан Жолында жаным құрбан Көңілдінің үйінде күнде мерам, күнде той Көңіл сарайыңызды қуанышқа бөлейтін Әсем әнмен әрлейтін Бұралған беймен көркемдеп шаттандыра сөйлейтін. Тойыңыздың әсерлі, көркем, әдемі сән салтанатпен өткенін қаласаңыз, Жұлдыз Шоу әнби ансамблін шақырыңыз. Жұлдыз Шоу әнби ансамблі сәнді салтанат, жарқын шапағат, жоғары сапа, жақсы деңгей кепілі. Қыз ұзату, келін кіргізу, шілдехана, бесік той, тұсаукесер, сүндет той, бәрі-бәрі Жұлдыз Шоумен көңілді. Тойларыңыз тойға ласын. Біздің байланыс нөміріміз 8-778-558-83-86. Батыс Қазақстан облысы, Орал қаласы, Жұлдыз Шоу әнби ансамблі 2012 жылы 1 тамыз күні қазақ халқының салт-дәстүрлерін насихаттау үшін қазақтың тойларында өнер көрсету мақсатында құрылған болатын. Біздің ансамбль шілдехана бесік тойынан бастап, үйлену тойы, қыз ұзату тойы, алтын той, сүндет той, барлық мерекелік шараларды сіздермен бірге бөлісуге дайын. Біз 5 жыл қатар көлемінде Қазақстанның бүкіл қалаларын аралап келеміз. Сол мақсатта құрылған ансамбль бүгінгі таңда сіздің де тойыңызға өнер көрсетуге әрқашан дайын. Біз сіздердің қуаныштарыңызда біргеміз. Жұлдыз Шоу! Қайырлы таң бағдарламасын күн сайын тағатсыздана күтетін көрермен. Осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Естеріңізге салай кетейік, бүгін шілде айының 20-шы жұлдызы күн бейсенбі. Қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасына берілген эфир уақыты осымен тәмәм. Біз өздеріңізбен келесі жүздескенше аман сау болыңыздар деп қоштасамыз. Тоқты. Өмірлік мақсаттарыңызды айқындап, жоспарларыңыз жазылған тізімді жаңартатын кез келді. Орындалмас армандарда шетке сырыңыз. Осы тұста жақындарыңыздың пікірінде ескергеніңіз жөн. Торпақ. Ұйқыңызды қандырып, жақсылап демалып алыңыз. Болашаққа жоспар құру барысында бірнеше нұсқаны қатар қоюды ұмытып кетпеңіз. Егіздер. Күннің алғашқы бөлігінде басыңызға түрлі идея оралады. Мүмкіндіктердің көп болатындығы соншалық, арасында таңдау жасауыңызға тура келеді. Бәрін уақыт еншісіне қалдырасыздар. Шаян. Бір сәтке көзіңізді жұмып, жүрегіңіздің дүрсілін тыңдап көріңіз. Оны ести салысымен өмірдің ағынын, тіршіліктің қайнап жатқанын сезінесіз. Жұлдыздар, ескі қиындықтарыңыз өз шешімін табатындығын баян етуде. Арыстан. Барлығы сіздің қолыңызда еместігін мойындайтын сәт келді. Өзге адамдардың пікіріне де құлақ асып, топпен жұмыс істеп жүргендігіңізді түсініңіз. Бикеш. Қалыпты қарым-қатынастан эмоцияға берілуді жөн көресіз. Жаңа адамдармен таныссаңыз да, олармен тағдырыңызды біріктіруге асықпаңыз. Таразы. Көңіл көтеріңіз, қыдырыңыз, демалыңыз. Көрші қаланы аралауға аттаныңыз. Көңіл қалаған жаққа барып келуге таптырмас күн. Жалған романтикаға алданып қалмаңыз. Бүгін жақсы таныстық үшін таптырмас күн. Әр таныстық өз несібесімен келеді. Сары шаян. Көпшіліктің көзайымына айналғыңыз келсе, жұмбақ жан болып көрінуге тырысыңыз. Шығармашылықпен айналысуға уақыт тауып, философиялық кітаптар оқыңыз. Мерген. Мақсатына жетпесе, тынбайтын жанға айналуға тырысыңыз. Арманыңыздың орындалатындығына өзгеден бұрын өзіңіз сеніңіз. Қателіктеріңізді талдап, алға қадам басыңыз. Тауешкі. Бүгін еңбегіңіздің жемісін жейсіз. Бойыңыздағы күш-қуатыңыз спортпен айналысуға да, жақсылап көңіл көтеруге де жетеді. Алайда күдікті іспен шұғылданудың қажеті жоқ. Суық ұйқыш.
бүгін қолыңыздан барлығы келетініне көзіңізді жеткізесіз. Сүйіктіңізді қатты ренжітесіз. Бірақ кешке бәрі қалпына келеді. Ал жалғыз жүрген жандар, достарымен жиі кездесуге барғандары жөн. Балықтар. Бүгін көп іске нүкте қоюға себепші болады. Көп мүмкіндікті жіберіп алғаныңыз үшін өкінбеңіз. Өткенді өзгерту қолыңыздан келмесе де, оған деген көзқарасыңызды өзгерте аласыз. Жүректі сез алмаған сырымды бөтен тек мендік.